Сәлем, достар! Ғаламтордың ең әйгілі де қызықты жаңалықтармен торда танысайық. Жаңа технология өнімдермен, интернет жаңалықтармен таныстыратын мен Олеся Рысқұлбек. Шоу-бизнес жұлдыздармен бірге суретке түскіңіз келеді ме? Онда селфи күнін өткізіп алмаңыздар. Астанада суретке түсу мерекесі аталып өтпек. Қазақстандық ойын елімізде алғаш рет интеллектуалдық ойын шығарылды. Толығырақ өзекті торайдарында. Американдықтар қазақ тағамына тәнті болды. Жабай тағамдар бағдарламасының авторы Эндрю Зиммерин Қазақстанға келіп, қазақша етті дайындауды үйренді. Тәтті ұйқыға батқан балақайлар әлеміне саяхаттап қайтайық. Шақалақты 40 секундта қалай ұйықтату керектігін британдық әкеден үйренейік. Емізгімен ұйықтайтын итті көрдіңдер ме? Бүгін біздің бағдарламадан ондайды да тамашалайсыз. Және де балақаймен бірге ұйықтайтын күшік жайлы бейнероликтерді әйгілі Тор айдарынан көресіздер. Селфи күнін атап өтейік. Сәуірдің 17-сі мен 18-інде Астанада селфи күні болмақ. Ол күні отандық шоу-бизнес жұлдыздармен бірге суретке түсуге мүмкіндік туады. Мерекеге қатысу ақылы болмақ. Ұйымдастырушылардың айтуынша жиналған ақша қайырымдылық шарасына жұмсалмақ. 17-18 сәуір күндері Қазақстанда селфи күні атап өтіледі. Шараның басты кейіпкерлері отандық кино, спорт және өнер жұлдыздары болмақ. Шоу-бизнестің танымал кейіпкерлерімен бірге суретке түсу үшін билет сатып алу керек. Входные билеты будут стоить около 2000 тенге. Билет құны шамамен 2000 тенге көлемінде болады. Келушілерге тегін тағамдар мен алкогольсіз сусындар үлестіріледі. Көңілді өту үшін диджей шақырдық, музыка болады. Ұйымдастырушылар селфи күнінің нақты бағдарламасы мен қатысушы жұлдыздардың тізімін бекітпегенін айтты. Дегенмен Музарт тобының әншілері балет әртісі Досжан табылды. Әнші Ринат Мальцагов пен тележүргізуші Айгүл Мүкейдің шараға келетіндері белгілі болды. Ұйымдастырушылардың айтуынша жиналған қаражат қайырымдылық шарасына жіберіледі. Сейчас, конечно, очень популярно становится селфи. Селфи қазір сәнге айналған. Адамдар өздері қалаған жұлдыздармен кездесіп, суретке түсуден тайынбайтын анық. Және де осы үшін қайырымдылық жасап, билет сатып алу арқылы емделуге мұқтаж балаларға көмектессе керемет болар еді. Селфи күні дәстүрге айналады ма, жоқ па, әзірге белгісіз. Келесі жылы өзін-өзі суретке түсіру сәннен шығып қалуы да мүмкін. Бұл Астанада болатын акция. Алматыда да қызықтар көп. Инновациялық ойын дегенді естігендерің бар ма? Олай болса, бірге ойнап қайтайық. Бұл Монкап ойыны. Ол студенттер арасында кең таралып келеді. Мұнда шынайы өмірдегі мәселелер талқыланып, шешімдері табылып жатады. Астанада жасалған. Осындай белгімен елімізде жаңадан зияткерлік экономикалық ойын шығарылды. Жоба авторы Дана Жол қолданбалы экономикалық орталығы. Ойын экономикалық жағдайларды тәжірибе жүзінде шешуге бағытталған. Онда экономикалық дағдарыс, банкрот, кредиттік мультипликатор, өнеркәсіпті дамыту, акция құнының өсу мен төмендеуі және тағы басқа механизмдердің жолы үйретіледі. Қор нарығы ойынында акцияларды сатып алу мен сатып алу арасындағы пайда негізгі табыс көзі болып табылады. Адамды солған үйрету болып табылады ең негізгі мақсаты. Бұл жерде яғни әлемдік көптеген акционерлер бар, солармен таласқа түсу арқылы өз бизнесіңді дамыту болып табылады. Яғни акцияның бағасы күрт құлдырағанда, кризис жағдайларында акцияны сатып алу арқылы одан пайда табу ең басты мақсат болып табылады. Халықтың экономикалық сауатын жоғарылату мақсатында тренингтер өткізілген. Ойының жобасы да сол түсіндіру жұмыстары барысында туындады. Кез келген мәселені түсіндіру кезінде теориядан көрі тәжірибе жүзінде жүргізілген жұмыстар көбірек нәтиже беретіні белгілі. Біз адамдарға көптеген халық адамдарға түсіндіру барысында сұрақтар туындайды. Мысалы да дәл нақты қалай жүзеге асады, нақты экономика қалай жұмыс істейді деген секілді. Сол кезде оларға түсіндіру барысында бізде мәселен соның барлығын сөзбен емес, оны фишкалармен, карточкалармен көрсету қажет болды. Содан біртіндеп
ойынан осында карточкаларды көрсету барысында осы ойын туды. Осылайша бірнеше экономикалық ойындар пайда болып, еліміздің алдыңғы қатарлы оқу ордаларында манкап шарттары түсіндіріле бастады. Жастар бұл жаңашылдықты қолдап, ойынды іліп алып кетті. Арман қарай манкап әлеуметтік желідегі ең көп талқыланатын ойын түріне айналды. Ғаламторда манкапқа деген қызығушылықты байқағандықтан ұйымдастырушылар сайыс ұйымдастыруды жөн көрді. Олимпиадаға қатысушыларды да сол тор арқылы жинады. Бұл ойынды интернет досым көрсеткен, Дана Жол деген. Бұл ойынды интернет оқығанда маған қызық болды, өте қызық болды. Соны отырып, өзім дайындалдым, және де Ақтөбе облысында ойнап, қазір Алматы қаласында республикалық жарыстамын. Манкап ойыны жастар арасында жоғары деңгейде танымал болды. Ойыннан туындаған бұл жобаға үкімет те бейжай қарамады. Мүмкін болашақта экономиканы осы ойын арқылы үйрететін болар. Американдық танымал тележүргізуші «Жабайы тағамдар» бағдарламасының авторы Эндрю Зиммерин Қазақстанға келіп, қазақтың ұлттық тағамдарынан дәм татты. Ұнатқандығы соншама, тіпті бағдарламаның 8-ші маусымының премьерасы Қазақстанға сапары жайлы болмақ. Бағдарламаның анонсында тележүргізуші еліміз жайлы айтқанда, қойдың миын, жылқының етін жегенін, шұбат ішкенін хабарлады. Эндрю малдың ішегіне ет салынатынына қатты таңғалғандығын да жасырмады. Мен Қазақстанда фантастикалық тағамдар жеп көрдім. Олар жылқыны сойып, малдың ішегіне етті салады екен. Біз тауда болдық, атқа міндік, өз қолымда бүркітті ұстадым. Бұл өте үлкен құс. Ол қоянды көріп қалып ұстап алды. Бұл таңғалатын шеберлік. Біз өзеннің жағалауында қоян жедік, бастапқыда мен оның терісін сыпырдым, содан кейін ашық отқа күйдірдім. Дұрыс дедім бе білмеймін, бірақ тырыстым. Сонымен қатар ол ұлттық тағамымыз қазақша ет туралы пікірін айтты. Шетелден келген қонақ бұл астың қалай дайындалатынын тіпті жазып алды. Бұл тағам жылқының етінен және қамырдан жасалады. Қазақтар онда пияз қосады. Маған тағам ұнады, мен бұл тағамды ұнатып қалдым деп қонақ жайлығымызға ризашылығын танытты. Әлеуметтік желі қолданушылары да американдықтың талғамын қоштап, жылы лебіздерін үйіп жатыр. Ас болсын, бешбармақ ең дәмді тамақ. Мен қазақтың барлық тағамдарын ұнатамын. Әсіресе, ол тамақтарды қазақтардың өздері дайындаса тіпті дәмді болады. О, қойдың миы деген деликатес қой. Қазақстандықтардың өздері де ұлттық тағамдарын сүйсіне жейді. Бешбармақты өзімен бірге де алған шығар. Сарқыт дегендей. Жас әкелерге арналған сабақ. Баласын ұйықтатудың жаңа амалын тапқан британдық көпшілік сүйіспеншілігіне бөленді. Ол баласын жай ғана қағаздың көмегімен 40 секундта ұйықтатқан. Британия тұрғыны Нэтан Дейла қарапайым қағаздың көмегімен өзінің сәбиін ұйықтатты. Бұл видео YouTube хитіне айналды. Бейнероликте Нэтан баласын ұйықтатуға қаншалықты тырысқанымен сәбиі көз ілер емес екені байқалады. Сонда әкесі бір парақшаны алып баланың бетінен жүргізе бастады. 40 секундта бала тәтті ұйқыға шомылды. Керемет, жарайсың. Балаңды ұйықтаттың. Ұқсас жағдай тағы да бір отбасында орын алған. Кішкентайдың ұйықтауы қиын екен, алайда мұнда баланы емес, күшікті ұйықтатып әлек. Боксер тұқымды ит емізгімен бесік жырын тыңдап жатып қана ұйықтайды екен. YouTube қолданушыларының бірі 8 айлық Лея атты боксер иттің емізгі сұрап тұрған видеосын жариялаған. Бұл роликте сипаттама берген иттің иесі Леяның ұйықтатудың жалғыз жолы осы дейді. Ал тағы бір ұйқы әлеміне шомылған отбасында ит шақалақтың ұйқысын күзетіп отыр. Сәби шамамен 4 айлық. Бүкіл уақытын жақын досы күшігімен өткізетін көрінеді. Балақай көп ұйықтайды. Дәл осы уақытта ит жанында отырып оянғанын күтеді екен. Бірақ басқаның тәтті ұйқысын бақылауда оңай жұмыс емес. Ақырында күшік те шыдай алмай басын балақайдың басына қойып бірге ұйықтап қалды. Өткен жетінің басты да қызықты жаңалықтары осындай болды. Келесі жетіде қайта жүздескенше.